Бүкіл әлем алақандағыдай. Дубайдағы дүниежүзілік экспо көрмесі 190 елдің басын қосты. Әрқайсысы жаһанның болашағы туралы тың идеяларын ортаға салды. Қазақстан павильонындағы робот пен адамның бие келушілерге ерекше әсер етті. Ал америкалықтар жұртқа шығармашылық пен инновациялық шабыт беру үшін бостандық рухын жеткізуге тырысыпты. Adam мен роботтың достығы бұл болашақтың көрінісі. Олар бір-біріне қолғап ұшырасайды. Әрі кездескен кедергілерді бірге жеңеді. Технология мен адамның бірін-бірі толықтырып тұратын жаңа заман көрінісі. Екеуі де ғаламшарға зиян тигізбеуі керек. Керісінше, мүмкіндіктерін біріктіре отырып, қоршаған ортаны сақтап қала алады. Қазақстандық павильондағы соңғы шоу көрермендердің алдына сан сауал тастағандай болды. Мысалы, инновациялар дәуіріне ауысудың өзгеше тұсын көрсеткен. Биші Мария Валадарец залда отырғандардың әрқайсына ғаламшардың тазалығына әр жан жауапты дегенді шебер жеткізе білді. История то, что возможно. Біз осыдан 10 жыл бұрын не болатынын елестете алмадық. Сол сияқты 100 жылдан кейін адамдар жасанды ақылмен жұмыс істеуі мүмкін ғой. Бұл қандай да бір сиқыр деп ойламау керек. Бәрі де мүмкін. Мұнда келген меймандар бірінші Қазақ даласының салқын самалын сезінеді. Бұл Дубайдың 40 градус шыжыған аптабында ерекше әсер сыйлары анық. Одан кейін жусанның хош исін сезуге болады. Сондай-ақ Қазақстанның флорасы мен фаунасы көрініс тапқан. Әрі ғажап табиғат пен демалыс аймағы жайлы сыр шертіледі. Келушілер Қазақтың қара домбырасының үніне елтеді. I see like Мен мұндай музыканы алғаш рет естідім. Өте әуезді. Ұлттық бидің өзі ерекше екен. Маған көрме өте ұнады. Мұндағы түрлі шоулар ерекше әсер қалдырады. Қазақ елінің павильонмен көршілес ақш көрмесі де көз тартады. Онда заманауи технологиялар саласындағы жетістіктермен танысуға болады. Айнұр Қуатқызы, Камила Тастанбекова, Нұрғали Мамырбаев, қорытынды жаңалықтар Дубайдан.